Тынысым тарылып барады, дем ала алмай жатырмын. 10 күн бұрын әлімжеттік құрбаны болған Джордж Флойдтың соңғы сөзі батыс елдеріндегі наразылық шеруінің негізгі ұранына айналды. Ақштың 10 шақты қаласында коменданттық сағат жарияланып, әскер кіргізілгеніне қарамастан шеруге шыққандар қатары азаяр емес. Толығырақ сюжеттен қараңыздар. Демонстранттар ірі қалалардағы көпірлерді жер бауырлап жатыр. Полиция қолынан қаза тапқан азаматты жоқтаған халық осы әрекет арқылы әділдікті талап етеді. Бастапқыда бейбіт шеруге шыққан топқа қосылғандар арасынан елді дүрліктіргендер де шықты. Олар дүкендерді қиратып, тонап, көліктерді өртеген. Сауда үйінің сау тамтығы қалған жоқ. Бізге хабар жеткенше полиция оқиға орнына келді. Арамыздан шыққан адамдардың осындай бассыздыққа барғаны масқара әрине. Құқығымызды қорғаймыз деп жүргенде шеруге шыққандар арасына қосылып, онсыз да шығынға шыраған бизнестің дымын қалдырған жоқ. Бұзақларды тарату үшін кей жерлерде полиция көз жасаурататын газ атып, қару қолдануға мәжбүр болған. Бұл ашулы жұртты одан сайын ашындырды. Оның үстіне 29 штатқа ұлттық гвардия сарбаздары кіргізілді. 18 мың адам қазір тәртіп сақшыларына көмек көрсетіп жатыр. Қазір Лондон, Париж, Сиднейде де қара нәсілді азаматтар жиналып, америкалықтарға қолдау білдіріп жатыр. Францияда шеруге шыққандар қатары көп болды. Бұл жақтағы полицияда оларды көз жасаурататын газ шашып таратты. Осы уақытқа дейін барлық қорлыққа көндік, өлтірді, ұрып соқты, ар намысымызды таптады. Енді оған жол жоқ. Сол үшін барлығымыз бірігіп көшеге шықтық. Қазір әлеуметтік желіде қара нәсілді азаматтардың белсенділігі өте жоғары. Сот Джордж Флойдтың полиция қолынан қаза болғанын растаған соң наразылық шерулері күшейіп кетті. Билік олармен ымыраға келуге тырысқанмен еш нәтиже шығар емес. Кешелі бері Амстердамнан Найробиге дейінгі аралықта наразылық акциялары өтіп жатыр. Әлия Текенова, Атамекен, Бизнес арнасы.